Барлықтарыңызға сәлем, мен Ерхан Астанов. Барлықтарыңызға сәлем, мен Артур Шынайчев. Бүгін мен Артурды қаншалықта жақсы білгенімді сіздерге айтамын. Бірінші сұрақ. Ол телефонда қай қолтаңбаны жиі пайдаланады? Apple Music, YouTube, Instagram. Менің ойымша Instagram. Өйткені Apple Music-ті ол тыңдайтыны, ол ойынан алдын тыңдайтын шығар енді өлеңдерді. Менің ответім так. YouTube. Инстаграм деп қойған. Екінші сұрақ. Оның футболдан басқа спорттық кумирі кім? Леброн Джеймс, Мухаммед Али, Майк Тайсон. Енді бұл жерде қиын. Жауабым Мухаммед Али. Мухаммед Али. Да? Үшінші сұрақ. Ол таңғы асқа не ұнатады? Ақуыз коктейлі емес шығар енді. Екі жұмыртқа. Так, авокадо қосылған жұмыртқа, авокадоны мүмкіндігі жемейтін шығар. Екі жұмыртқа. Б, екі жұмыртқа. Авокадо емес шығар енді. Дұрыс. Таразда жоқ. Ақуыз коктейлі жоқ емес шығар. Екі жұмыртқа. Панашым оғы. Болды, сол дұрыс. Төртінші сұрақ. Оның комикстер әлеміндегі сүйікті супер қаһарманы. Железный человек, Бэтмен, Флэш. Енді Артур, наверное, өзі флеш болғысы келіп отқан шығар. Мен ответ. Енді мен ойлаған, енді флеш болғың келіп отқан шығар. Мен де комикс, комикс оқымағым вообще. Негізі, дұрыс ответ флеш дедім мен. Боларсың ба? Ответ жоқ беді өте. Онда таптым мен. Бесінші сұрақ. Ол ойынға шықпас, бұрын не істеу керек? Сүйікті әнін тыңдау, фильм көру, YouTube-те мотивациялық бейнелерді қарау. Сүйікті ән емес шығар енді деп ойлаймын. Мына жерде екі вариант. Фильм көру немесе YouTube-те мотивациялық бейнелерді қарау. Менің ойымша... Сүйікті әнін тыңдау дұрыс емес. Мен айтқаным фильм көру. Иә, дұрыс. Басқа не істейсің дұрыс? Күткенше дейін. Алтыншы сұрақ. Егер ол футболшы болмаса, ол қандай спорт түрін таңдар еді? А. Мәнерлеп сырғанау. Б. Шахматы. В. Үлкен теннис. Мына жерде біздің сұрақтарымыз енді бірдей, ответтеріміз бірдей сияқты. Үлкен теннис. Енді екеуміздің ответіміз бір. Үлкен теннис. Жоқ, шахматы. Серьезно? Иә. Шахматы? Иә. Реально? Әзір ба? Не, теннис. Шахмат боларсың. Женіске жеткеннен кейін қуанышымен бөлісу үшін бірінші кімге хабарласады? А. Қызына. Б. Ең жақсы досына. В. Ата-анам. Мен В. Ата-анам деп ойлаймын. Бірінші ата-анама хабарласам. Дұрыс болды. Сен де санайтын. Иә, иә. Сөзші. Екінші сұрақ. Телефонның басқа қандай затсыз ол міндетті түрде үйден шықпайды? А. Сағат. Б. Амиян. В. Көзілдірік. Б. деп ойлаймын. Амиян. Мен ответім Амиян. Амиян? Амиян. Хорошо. Иә. Дұрыс, дұрыс таптың. Дұрыс. Футболдан басқа қандай спорт түрін ұнайды? А. Теннис. Б. Бейсбол. В. Формула 1. А. Теннис деп ойлаймын. А. Теннис. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Дұрыс. Төртінші сұрақ. Ол жас футболшыларға қандай кеңес береді? А. Ерте тұрып жаттығуды бастаңыз. Б. Ерінбей еңбек ету. В. Доп сіздің ең жақсы досыңыз болуы керек. В деп ойлаймын. В болған доп сіздің ең жақсы досыңыз болу керек. Жоқ. Еңбек. А. Ерінбей еңбек. Ерінбей еңбек ету. Иә. Соңғы жылда оған футболшылардан ең үлкен әсер қалдырған кім? А. Кевин Де Брюйне. Б. Педри. В. Бензема. Мен ойымша В деп ойлаймын. Бензема. Бензема алтын доп алғаннан кейін и Лига чемпионов ұтқаннан кейін сол үшін ойлаймын. Мен ойымша Бензема. Дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Футболшының күші неде ол, қалай ойлайды? Б. Еңбек деп ойлаймын. Мен ойымша ол еңбек. Дұрыс. Бәрін таптық па? Иә. Почти бәрін таптық. Мен алты сұрақтан бесеуін таптым. Так, мен қаншауын таптым? Біріншісін таппадым. Екіншісін таптым. Үшіншісін таптым.
На еде тоже таптым. Үш, төрт, төртеу. Алты сұрақтан төртеуін таптым. Бір-бірімізді жақсы біледі екеміз.